Көктемде қандай дерттер көп қозатынын білесіз бе? Жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілер кезеңі ерте көктемде адам ағзасы біршама әлсізденеді. Бәріңізге ассалому алейкум. Сіздермен Керек арнасы. Видеоны басталмай тұрып бағалап, достарыңызбен бөлісіп, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіздер. Бірінші, көктемгі әлсіздік. Көңіл күйдің тез бұзылғаштығы, ашушаңдық, депрессия, жүйке шерігуі күннің ұзарып, биологиялық сағаттың өзгеріске түсуінен болады. Мұндайда адам көбірек тынығуға тырысуы керек. Таза ауада серуендеп, дене шынықтырумен айналысқан абзал. Еңбек демалысын осы кезде алған пайдалы. Дұрыс тамақтанып, ағзаны қажетті витамин, микроэлементтермен қамтып тұрған дұрыс. Ал мұндай жайсыздықтар ұзаққа созыла берсе, онда дәрігерге көрініп, тиісті ем-дом қабылдаған жөн. Көктемде редиска, қияр, қымыздық, салат, пияз, петрушка, укропты жиі пайдаланған жақсы. Бұл кезде ауа температурасы артуы салдарынан ағза өз жылуын сақтауға қажетті қуатты аз жұмсайды. Сондықтан мал майынан көрі өсімдік майын жиі тұтынған пайдалы. Шөптес жеміс шайлары, итмұрын тұмбасы, жеміс шырындарын жиі пайдаланғанда тиімді. Дәрігермен кеңесіп, витаминдік терапия қабылдаған артықтық етпейді. Екінші, көктемдік суықтаулар ағзаның қорғаныс қабілетінің төмендеуінен, ауа райының жиі құбылуынан болады. Адамға жұқпалы аурулар үйір келеді. Бұдан бөлек цистит, гайморит сияқты аурулар да осы тұста қозады. Сондықтан бұл кезде дұрыс тамақтана, иммунитетті көтере, вирусқа қарсы дәрілер ішіп, гигиеналық тазалық талаптарын сақтай жүру, витаминдер қабылдау керек. Көптеген жұқпалы вирустар әсері осы кезде күшейеді. Ағзаның қорғаныс қабілетін күшейту керек. Үшінші, көктемгі аллергияға көбінесе осы уақытта өсімдіктердің, ағаштар мен бұталардың бір жарып, гүл ашуы, ауаға тозаң бөлуі себеп болады. Мұндайда кейбір адамдардың мұрын бітелуі, кілегі қабаттарының бүлінуі, жөтел, демігу пайда болады. Оны медицинада палиноз немесе шөп безгегі деп атайды. Ең мықты аллергендер қайың, жаңғақ, емен, үйеңкі, шаған, қара ағаш. Мұндай аллергияға ұшырау көбінесе тұқым қуалау жолымен беріледі. Оның түбегейлі емі жоқ. Оны бөлмемен үнемі таза ұстау, аллергендерге жоламау, антигистаминдер пайдалану арқылы ғана жеңілдетуге болады. Көктемде тері аурулары жиі туындайды. Бұл кезде бет пен қол терілері құрғап әлсізденеді, безеу көбейеді, түрлі вирус әсерінен сүйелдер өсуі де осы кезде байқалады. Ауыз ұштарының жарылуы да жиі кездеседі, ал бұл ағзада А, Б, Е витаминдері жетіспейтінін білдіреді. Ағзаны солармен қамтамасыз ету керек, бірақ мөлшерін қалыптан асырмаған абзал. Әйтпесе аллергия туындауы мүмкін. Терідегі өзгерістер ағзаның маусымдық факторларға қарсы әрекетін білдіреді. 5-ші, көктемде асқазан аурулары асқынады. Мұның нақты себептерін медицина әзірге толық анықтай алған жоқ. Сондықтан оның алдын алу маңызды. Гастрит, асқазан жарасы бактерия әсерінен туындайтындықтан белсенділігі артып кетуіне жол бермеу керек. Иммунитетті көтеру қажет. Әсіресе асқазан жарасы барларға тәулігіне аздап 5-6 мәрте тамақтанып тұрған пайдалы. Диета сақтау керек. Майлы, өткір, тұзды, ащы, қышқыл, қуырылған, тым ыстық немесе суық тағамдардан, алкоголь, газдалған сусындардан бас тартуға тура келеді. 6-ші, көктемгі катаракта, көз ауруы, көздің қызарып жас ағуы мен түрлі қабынулармен білінеді. Мұндайда жоғары қабақта ақшыл қызғылт түсті ет пайда болуы мүмкін. Онда офтальмологқа көрінген дұрыс. Ол қажетті дәрілерді тағайындайды. 7-ші, несеп жыныс ауруларының жиі кездесетіні цистит. Ол ағзаның суықтауынан асқынады. Мұндайда көбіне несеп қабының кілегей қабаты бөлінеді. 8-ші, авитаминоз, витаминдер мен микроэлементтер жетіспеуінен туындайды. Ол шаршаңқылық, ұйқы қысуынан, шаштың, тырнақтың сыңғыштығынан білінеді. Адамда стресс, асқазан ішек жолының жұмысының бұзылуы байқалады. Оған орынбас үшін тамақ құрамының қажетті заттарға толық болуына мән берген жөн. Егер сізге осы ақпарат ұнаған болса, онда осы видеоны бағалап кетіңіздер.